Assalamu alaikum ardakta gayın. Bugün 90 ayının 16 şulzu. Bu Kazak tarihinde altın harfmen yazılatın aytılı gün. Sebebi 1991 yılının nağ osu günü biz tәуелсіздігімізді жарияладык. Ендеше ел егемендігіне биыл 23 жыл болып отыр. Осы уақыт ішінде жаңа әлемдегі жаңа Қазақстан қандай белестерді бағындырды? Ол туралы бүгінгі арнайы хабарымызда. Әрине 23 жыл уақыт тарих үшін қасқағым сәт болуы мүмкін. Алайда осы қысқа мерзімнің өзінде қазақ елі толағай табыстарға қол жеткізді. Бүгінгі Қазақстан шекарасы толық бекітілген, ата заң айқындалған, өз елтаңбасымен туы әнұраны бар зайырлы мемлекет. Алайда бұл тәуелсіздік бізге оңай жолмен келе салған жоқ. Сол сан ғасырдан бері білектің күші, найзаның ұшымен туған жерді қорғаған ата-бабаларымыздың төгілген қаны мен терінің жемісі. Бүгінге дейін жеткен ұмытылмас оқиғалар, ел бостандығын қорғау соғыстары мен ұлт азаттық көтерілістерінің тарихымызда бүгінгі жас ұрпақ үшін өшпес өнеге, өлмес мұра ретінде сақталатыны рас. Елдің біртұтастығы мен тыныштығын сақтау жолында жүрегі елінде соққан барша азаматтың адал борышы болды. Жалпы тәуелсіздік ұғымы ол өте қасиетті ұғым. Тәуелсіздікке жету ол сонымен қатар тәуелсіздік баяндету оңай емес. Қазіргі таңда 1991 жылғы 16 желтоқсаннан бастап елбасымен бірге Қазақ мемлекеті шыңнан шыңға, биіктен биікке көтеріліп келе жатырмыз. Бірнеше деңгейде стратегиямыз қабылданып, 1997 жылдан бастап ол 2030, кейінгі 2050, қазіргі мәңгі ел идеясы. Бұның барлығы да ол Қазақ мемлекетін қалыптастыру жолындағы әрекет. Бірақ тәуелсіздікті баяндету ол экономикалық біртұтастықты. Қазақ жеріндегі мысалға бір әртүрлі шетелдік инвестициялардың Қазақ еліне енгізілуі мәселесі. Сонымен қатар Қазақстандағы халықтардың бір тұтас 100-ден астам, мысалы 140-тан астам этностар дейміз, 17 конфессия бар, олардың бәрі ауыз біршілікте болуы, мұның бәрі де елбасының көрегендік саясатының арқасында жүзеге асып отыр. Ертеректе Қазақ жерінде өмір сүрген түрік қағанаты, Алтын Орда мемлекеті мен Қазақ хандығы, тіпті кешегі алаш зиялыларының үкіметі де тәуелсіздікті аңсап өтті. Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күні бұл осындай тарихы тереңде жатқан елдің жаңа заманда өз алдына қайта егемен ел болған күні. Бұл атаулы мереке әр қазақ үшін қымбат. Еліміз егемендігін алып, ата заңымыз бекіді. Көрші мемлекеттердің барлығымен де шекарамызды бекітіп, ұлттық рәміздерімізді қабылдадық. Төл теңгемізді дүниеге әкеліп, тәуелсіз Қазақстанның жаңа астанасын салдық. Осы қыруарыстың басында тұрып, барлық игі істерді халықпен бірге көтерген елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың ерен еңбегін бүгінде ешкім жоққа шығара алмас. Тәуелсіздік алғандағы ең бірінші біздің жеңісіміз, ең бірінші үлкен істеген қадамымыз 1995 жылғы бүкіл халықтық референдумда біз конституцияны қабылдағанбыз. Себебі егемен елдің әрқайсысының өзінің жеке ата заңы болу керек деген мәселе. Бұл мәселені біз бүкіл халықтың алдына салып шешудің өзі үлкен бір саяси жеңіс ол. Бүкіл мысалға мемлекеттер мойындаған біз 14 мың жаңағы шақырым шекарамызды бекітіп алдық. Бұл мәселенің бұл төңірегінде қазір қарап отырсаңыздар, шекараны бекітіп алудың артында біздің тұтастығымыз, біздің қауіпсіздігіміз жатыр. Ол ертеңгі күн қалай болғанда да халықаралық праваға байланысты ешкім келіп біздің шекарамызға ұшаға қолын сұғуға ол ешқандай құқы жоқ. Себебі бұл халықаралық құжатпен бекітіліп, бұл жерде халықаралық дәрежеде танылған шекара бұл. Сондықтан да бұндай қадамды мысалға біздің ата-бабамыз, біздің ата-бабамыздың осы уақытқа шейін мысалы армандап келе жатқан ең негізгі арманының біреуі тұғын. Міне соны елбасының көрегендігі, елбасының осындай үлкен саясатының арқасында көрші елдермен ың-шыңсыз осы шекараны межелеп алу деген ол мысалға үлкен саясаткер, көреген азаматтың істеген тірлігі. Еліміздің саяси аренада орын алып, дүниежүзінің алпауыт елдерімен терезесі тең болу үшін Қазақстан экономикасын дамытудың алғы шарттары жасалды. Оның ішінде елімізге көптеген шетел инвесторлары тартылып, олар Қазақ жерінде зауыттар салды, жаңа жұмыс орындарын ашты. Осылай Қазақстан 2030 және 2050 стратегиялық бағдарламалары қабылданды. Алдымен дамыған 50 елдің, одан кейін өркениетті 30 елдің қатарына ену межесі қойылды. Нәтижесінде Қазақстанды бүкіл әлем таныды, мойындады. Қазір қазақ елі басшысының айтқан сөздері әлемдік сахнада салмақты шығады. Елбасының салиқалы саясатын өзге елдің саңлақтары да қолдайтындай дәрежеге жеттік. Мысалға бір жан ұяның өзі өзінің
мысалға келешегін семьясында отырып, мысалға 20 жылға жобалайды. Баламды оқытамын, үйлендіремін, үй-жай қыламын деген сияқты. Ал мемлекет, мемлекет мысалға, алдымызда 38 жылға осындай мәселені жолдап отырған, ол үлкен нәрсе емес. Но бірақ бұның артында қанша мәселелер бар. Сондықтан да мысалға осы 2030-ды орындағанда біздің ішкі жалпы өніміміз мысалға 16 есе өсті. Былай қарап отырсаңыз 16 есе өсті. Оның ішінде жаңағы адам басына шаққанда мысалға ішкі жалпы өніміміздің жаңағы адам басына шаққанда 12 мың доллардан келіп отыр деп отырмыз. Біздің енді мына орта тап халық ойлаған күні ол үлкен цифрды енді бізге не қажеті бар оның? Істейтін адамдар бар, жоғарыда отырған жаңағы біздің үкіметіміз бар деген сияқты. Бірақ мысалға осы егемендік алған жылда осы алдындағы 1600 доллар жаңағы 98 жылдан мысалға былтырғы жылға 12 мың долларға шейін жету оның арты бүкіл біздің Қазақстанның әлеуметтік экономикалық мәселесі жатыр. Тәуелсіздікті алғаннан гөрі оны сақтап мемлекет ретінде ары қарай дамыту қиын. Бұл елбасының сөзі. Сондықтан да ұлт көшбасшысы Қазақстанды әлемге көп векторлы саясат ұстанатын бейтарап мемлекет ретінде таныстырды. Сол үшін де еліміз ядролық қарудан өз еркімен бас тартты. Астанада бейбітшілік және келісім сарайын салып, әлемдік діндер лидерлерінің съезін өткізді. Дүниеде теңдесі жоқ институт Қазақстан Халықтар Ассамблеясын құрды. Тәуелсіздік жылдарының ішінде елімізге тартылған тікелей инвестициялар көлемі 160 миллиард ақш долларынан асты. Бұл әлемдік қауымдастықтың біздің елімізге деген сенімінің басты көрсеткіші болып отыр. Қазіргі таңда еліміз ұзақ мерзімді даму бағдарламасын жасап, болашаққа бағыт-бағдарын айқындады. Пайдалы қазбаға бай тәуелсіз Қазақ елі жаппай индустрияландыру жолына түсіп, елімізде зауыт фабрикалар саны көбейді. Кәсіпкерлік саласына серпін берілді. Елбасының мәңгілік ел идеясы пайда болды. Мәңгілік ел идеясы бұл өте үлкен зерттеуді қажет ететін аспект. Өйткені оны әр азамат жете түсіну керек. Мәселен, Қытай елі өздерінің ғасырдан ғасырға аспан асты елі десе, жапондықтар күншығыс еліміз деп атайды. Біздің де болашаққа бастар жолымыз мәңгілік ел идеясы болатындығы сондықтан. Қазіргі біздің барлық ойшылдарымыздың да бүкіл экономика саласында жұмыс істеп жүргендер болсын. Барлығымыз осы қолымызда жеткен тәуелсіздікті қалай сақтап қалуға болады, ары қарай мемлекетімізді қалай дамытуға болады, оның экономикалық тұрақты дамуын қалай қамтамасыз етеміз, саяси жүйесін қалай жетілдіреміз деген мәселе төңірегінде үлкен ойлар айтылу керек, сол ой төңірегінде бағанағы жұмыс жасалу керек. Жерінің үлкендігі жөнінен дүниежүзі мемлекеттер ішінде 9-ші орын алатын тәуелсіз Қазақ елін барша әлемге паш ету жұмыстары тек елбасының өзге елдерге сапар шегуі немесе атқарылып жатқан жұмыстармен ғана шектелген жоқ. Яғни арқа төрінде салынған астанамыз ендігі жерде әлемдік алып державалардың басшылары бас қосатын қасиетті шаңыраққа айналды. Сондай ақ біздің еліміз 140-тан астам елмен қарым-қатынасын дамытып отырған Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы, Ислам ынтымақтастық ұйымы секілді ең ірі халықаралық ұйымдарды басқарды. ТМД, Шанхай ынтымақтастық ұйымы секілді өңірлік ұйымдарды құрудың басы қасында болды. Алматыдағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары жөніндегі кеңесті шақыру, әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің съезін өткізу секілді маңызды істердің бастамашысы болды. Енді мына жаңадан пайда болып қарқынды дамымен келе жатқан мемлекетті ең басы оның экономикасын басқа саяси жағдайда таныту үшін осындай бағанағы рекламалық іс-әрекеттер қажет болады. Сондықтан мемлекеттің бар екендігі, оның экономикасы бар екендігі, оның бағанағы үлкен спорт шаралары, мәдениет іс шараларын жүргізе алатындығы, бүкіл әлемдік қауымдастықтың басын біріктіріп саммит өткізе алатындығын көрсету осындай дамудың алғашқы кезеңдерінде өте қажет дүние. Бұл осы іс-әрекеттердің бәрі біздің мемлекетті бүкіл дүниежүзіне паш етті. Оның экономикалық негізі бар, саяси мүмкіндігі бар, осындай үлкен әлемдік мысалы діндер болсын, әлемдік мемлекет басшыларының басын қосуға мүмкіндігі бар деген дүниелер. Тәуелсіздіктің алғаш 10 жылдығы елімізде көптеген маңызды әлеуметтік шешімдер мен мемлекеттік құрылысты қайта құру жұмыстарына бағытталса, 2-ші 10 жылдықта ғылым мен білім, мәдениет пен денсаулық салаларына зор көңіл бөлінді. Елімізде жастарды тереңдетіп оқытуға ден қойылып, Назарбаев зияткерлік мектептері құрылды. Халықтың денсаулығын арттыру бағытында түрлі бағдарламалар қабылданып, еліміздің әр өңірінде жаңа ауруханалар бой көтерді. Сондай ақ жастардың заман талабына сай білім алу үшін елімізде болашақ бағдарламасы қабылданды. Осы игі бастама арқасында бүгінде 3000-нан астам қазақ баласы әлемнің алдыңғы қатарлы оқу орындарында білім алады. Осы қиын қыстау замандарда
bizim елбасымыздың дұрыс алға қойған дұрыс мақсаттар арқасында қойылған болашақ бағдарламасы бүгінге дейін дүние бүкіл дүние жүзі бойынша 8000-ға дейін оқушыларды барлық шетелдегі ең жақсы ең мықты университеттерде оқуына себепкер болды. Қарайтын болсақ, бұл болашақ бағдарламасы дүние жүзінде әлі күнге дейін баламасы болмаған бір бағдарлама болып табылады. Соның осы елбасымыздың шешкен алтын қойған мақсатының негізі мысалы ретінде бізге де үлесі тиген болатын. Осы жылы 2014 жылы Англиядағы Essex университетіне PhD докторантура бағдарлама 3 жылдық бағдарламасына өз күшімен түскен болатынмын. Құдай қаласа 2015 жылдың қаңтар айында оқуым сонда басталады. Енді айта кетейін деген Қазақстан Республикасының мемлекеті болсын, жаңа президенті болсын, Қазақстан халқына әсіресе жастарына өте үлкен болашақ, жарқын болашақтағы бір жолды ашып отыр. Тәуелсіздік тәтті ұғым, оның баянды болу үшін болашақ жастарымыздың бойында патриоттық тәрбие мен өз отанына адал қызмет ету міндеті тұру керек. Ерім дейтін ел болмаса, елім дейтін ер қайдан болмақ? Бүгінде үкімет тарапынан да жастардың сапалы білім алуына, баспанамен қамтамасыз етілуіне барынша жағдай жасалуда. Мәселен, соңғы жылдары мемлекеттік білім гранттарының саны артып, жастарды тұрғын үймен қамтамасыз ету үшін қолжетімді баспана 2020 мемлекеттік бағдарламасы қабылданды. Бұл елімізде жастарға жасалып отырған үлкен көмек дейді. Бүгінде Нұр Отан партиясында жұмыс істейтін тәуелсіздік құрдасы Абзал Есіркепов. Ең бірінші қазір кездегі жастарға тәуелсіз қандай жолмен берілді. Тарихты білмей, болашақты болжау мүмкін емес дейді. Ең алдымен біз тарихқа осы тәуелсізге қалай жеткеніміз туралы. Ата-бабаларымыз найзаның күшімен, білектің күшімен осындай кереметте кең байтақ өлкені біздің ұрпағымыз үшін, біздің еліміз үшін, азат мемлекетіміз үшін қызмет еткен болатын. Біз осы барымызды, байлығымызды бағалауымыз қажет. Ең бастысы. Қазір кездегі тәуелсіз Қазақстанда жасалып жатқан еңбектердің барлықтары біздің көбінесе жастарымызға арналған секілді. Себебі осындай бейбіт мемлекетте өмір сүріп жатқанымыз болсын, кереметте қымбат көліктерді айдап жүргеніміз, кереметте киім үлгісін киіп жүргеніміз, ол қазір кездегі аға буын өкілдерінің арқасы. Ал кейінгі біздің жастарымыз қандай қоғамда өмір сүрмек, олар қандай қоғамда білім алмақ, олар қандай бейбіт өмірде өмір сүрмек, оның барлықтары бізге байланысты. Сол себептен қазірден бастап бос уақытымыздың барлықтарын сапалы білімге жұмсап, сол алған білімімізді, күш қайратымыздың барлықтарын елімізді көркейту үшін қызмет атқаратын болсақ, онда біздің еліміз көркейе түспек деген келеді. Осылай, небары 20 жыл ішінде тәуелсіз еліміздің бағындырған белестер аз болған жоқ. Алайда елбасының сөзімен айтқанда, біз жеткен жетістіктеріміздің барлығына да мен болдым, мен толдым деп тоқмейілсіп қарап отыруға болмайды. Алда Қазақстанды өңірдегі қуатты экономикалық державаға айналдыру арқылы Орта Азия барысы атану межесі тұр. Алға қойған мақсаттардың орындалуы сізбен біздің ел дамуы жолында адал еңбегімізге байланысты. Ендеше елдігіміз еңселі, тәуелсіздігіміз мәңгілік болғай.